Таң яхшы болсын республика, үйіңізге тынышлық, бағалы телеқараушылар. Біз бастаймыз Россияның ертеңгі деп аталған кезеулі телеберуімізді. Енді бүгін біздің студияда қонақта алыс жолды жуық етіп келген Ставрополь крайының Минераловод районында орналасқан Ноғайдың бұрынғы жұртларының бірісі Канклы ауылынан Сауле балалар бауының тәрбиелеушілері Фатима Темешева, Эльнара Махмутова, Амир Бакаев, Самира Ибрагимова. Хош келдіңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Күніңіз яхшы болсын. Сізді бүгін студияға шақырғанымыздың бас мәнесі сосы телеберуімізді біз бағыслама сүйеміз Қанғыл ауылының Сауле балалар бауына. Сіздің күнделік әрекетіңізге, ететан ісіңізге. Міне, ең алдымен сұрама сүйетаны, міне, Қанғыл ауылы ақында білгеніңізше бізге бір қысқаша хабарлап осаңыз екен, сосы ауылдың тарихы ақында, адамдары ақында. Біздің ауылымыз бұрынғы ауыл Ноғай ауыл. Bizim ауылымыз икон бұрынғы ауыл. Bizim ауылымыздан икон елім Керейтов деп икон кітап жазған. Саулай ауылда ноғайлар яшайды. Біз де со бауымызда балаларды ноғай тілді мұтпасын деп қарлаймыз. Қолымыздан келгенді етеміз. Bizim бауымызда мини музей бар, ноғай музей. Son экспонатларын толтырамыз. Аталары, аналары мені балалардың ярдам етеділер, бізге памат етеділер. Енді Эльнара сұрама сүйетаным, міне Сауле балалар бауы қайсы жылдарда түзілді ауылда? Біздің бауымыз 89 жылдан бербетіл құлғы өтеді. Біз балаларымызды бауымызда үйретеміз, ноғай тілді білсіндер, мұтпасындар деп. Қолларымын мұны үйретеміз, тепшеклер, қасықлар да етеміз. Аталары, аналары помогат етеділер, бізге мұны национальный костюмлар тікпеге. Аши аңламлы бек әру әтес, машалы, Минералов районында сыңар бір ноғай ауылы бар қанғылы. Шеткен заманда көрген зат көзде қалар, естіген зат құлақта қалар дейді. Мына балаларға мына кішкенен алып, шетелін алып, мына сол халқымыздың байлығын таңыстырып өстірсеңіз, мәне көре ол өз пайдасын да берер деп білемей яшауда. Енді Фатима, сізден сұрама сүйетарым, мына сіз қайсы жылдардан алып құлық өтесіз сосы балалар бауында? Мен бір туғанмын өзім Еркен жұрт ауылында. Яшағанмын икон тоқтамыс ауылында. Сол оқуды құтылғаннан соң бір алқыда 3 жыл құлық еттім. Немецкий язык беріп. Ondan son 86 yıldan berdi Kanglı ağılında yaşayman. Kevuğa çıktım. Son yıldan berdi Kanglı'dan 4-cü bağında ұлық етемен Сәуледе. En bastep ikon 86 yılda ikon bağda ұлық еттік. Neşe bir yıl o Ramaşkaydı. Ondan son o yağılғаннан son айтып айтқандай аварийный состояние деп ябылды. Ондан соң нешінші жылдан берді сол? Ну, 10 жыл уже. 10 жылдан берді кішкей садикте. Онда 3 куп бар. Балалар келеділер. Сонда 91-ші жылда яңғы садикте 91-ші жылдан берді ноғай тілін үйретіп келемін мен. Ең бастап тәрбиелеуші болып еттім 86-шы жылдан 91-ші. Ондан соң ноғай тіліне көштім. Балаларды ноғай тіліне үйретіп, балаларға ятлаулар үйретіп, юмақлар, тақпақлар айтып, нетіп, сөйтіп үйренеміз. Көп затларды қолларымызбен айтамыз, ендігісі мына садикте мына тепшеклерді, аяқларды, анда музейде сыпыралар да бар, бесік те бар, не де бар. Сол балалармен үйренеміз сол ноғай әдеттерін, ноғай затларын көтере. Сөйлеп те үйренеміз. Ну, бастеп басылған заманда бізде бір шиде жоқ еді. Қайдан не зат аяғымызды білмей, онан соң Калмыковадың программасын тауып, өзіміздің етекшіміз деген Фаинан Барымнымын, сол программады алып, өзіміздің балаларымыздың біліміне көрі, өзімізге программа еттік. Енді сол программама құлық етеміз. Онан соң мен тоқтамысқа келсем, біз тоқтамыстың садигіне барып, онда Фатима Жұманқұлова етекші болып құлық етеді. Ол менің одноклассницам. Соға барып, қайтып план жазба керек, қайтып
dersler bermeye keregin üyrenip, sütüp ketip, sondan berti mine sütüp kuluk etemiz. Balalar süyödülörün etpege. Ну, куру садиктан болмайды ол. Керек үйде де біраз сөйлемей балалармен. О заманда көтерезаттыда біліктілер балалар. А так үйде сөйлемесе, бауда біраз сөйлегенмен балалар запоминать ете алмайдылар. Сөйтіп үйренеміз, міне көтерезатқа да ақыртын барамыз қылық етіп. Бек дұрыс айтасыз, аше ұясында не көрсе, ұшқанда да соны айтар дейді. Сөйткен заманда біз үйде ата-аналарға айтпаға керек біз. Міне, жиындар еткен заманда родительский собрание үйде балаларыңыз бар, көбісінше ноғай тілде сөйлеңіз. Өз тілімізді үйретпейік деп. Аше сол тіліміздің жүзілеген өмірлердің тереңінен алып келген асыл байлығын біз бүгінде сақтамасақ, міне өсіп отырған кішкентай балаларымыз біздің керекті тілімізді мүте қылар. Бек икон құлық өтес, бек пайдалы ем халыққа мәнелі құлық деп санаймын. Перімбек үктімсеймін. Енді міне айтсаңыз екен, кішкей музей ашылған дедіңіз. Міне сосы музейден де сіз бір кесек ярасық экспонатларды алып келгесіз. Міне сосы затларды кімдер етеді сізге? Кімдер ярдамды? Әйелер етеділер, абалар етеділер. Нетіп, мыналарды тәрбие алушылар қолдарымен өзлері етеділер. Көтерзатты тәрбие алушылармен нелермен жиылысып көтеру етеміз өзіміз сөйтіп. Жиямыз. Аналары аталарына тілесек, міне құмғанлар, бесіклер, нелер бұрынғы алдыңғы затларды жиып әкеледілер бар затларды. Қазбалалар, міне сөйлеудегім қазбалалар бар бізде бауымызда. Олармен спортивный ойынларда, нелерде ойнайдылар балалар зауқланып. Асық ойын, тартысу, күрес ойын, не сонадай ойынларды Кезиван Курбановна етеді физкультурада неде. Өзінің несін со мұтпаймыз, етеміз со құлықларымызды. А міне сосы затлардың не заттан етілгенді? Міне аяқ болсын, тепшек болсын, міне өрнеклерді ярасық етілген? Қағыттан етіледі, көтір қолларымен қағыттан, ұдынман қағыттан қатырып, нетіп, сөйтіп етеділер. Кім суретшілер рисават етеділер? Рисунаклар бек көп, балалар өздері де бізде ару рисават етеді. Куб здесь очень много экспонатов именно рисунков детей. Они рисуют исторические юрты. Тиетан аналар, мынадай костюмлар бізге тиеді. Кішкі құршақларға да бар костюмлар. И мынадай киік, балалар киік костюмлар да тиеділер. А міне сіз айттыңыз, ноғай тілін сіздің балалар бауында есетеділер балаларға үйретпегі деп. Міне сіз сол құлықты бардырасыз. Міне балалар қайтып қарайды сол затқа, ата-аналар өздері де қайтып қарайды ноғай тілге. Ата-аналар бізден қарайды. Біз үйретейік, бізде көреді. А олар бізге помать етпегенде біздің құлығымызда бармайды алдыға. Тұрамыз, бір жерде тұрамыз. Біз үйретеміз, үйге барадылар, сөйлемейділер ноғайша. Сонан үшін олар мұтадылар күтірі. Ертең тағы келеді, тағы үйретесін, үйге кетеді де тағы мұтады. Қолымыздан келгенде етеміз. Білгенімізді білдіреміз балаларға. Поддержка жоқ семьядан. А міне туған тіл бойынша дерістер әр күнде де бардырлар ма? Яда гимада бір айтылған күндер бар ма? Гимада екі қайта болады. Екі қайта болады. Екі қайтам гимада занятиялар болады. И кружогымыз бар шабден деп. Онда да балалар суретлер етеділер. А міне айтсаңыз екен, міне со туған тілден тұра тағы да сұрама сүйетаны міне әйелді өз баласына әрбір атана да үйретпеуірі кеатлаулар затлар. Міне сізде қайтып озады со іс күнделікті, міне сізбен бірге бір ару ярасық балалар да кеген бүгінгінде, олар қайда кеатлаулар біледілер? Құмыс ұдың бойында шыныққан құп әр ұлым ұлы біштау тұрынды ноғай күнгі ауылым. Данқылы ноғай ауылы, егітлердің өктімі, құдайымнан тілеймін, яйылсын деп өркіні. Батарлерді естірғын, ақсаққалы, бештау ел, құшқа сойып елуққан, қонақ сүйір ноғай ел. Құмы бойдан ноғайдың, бес сөйлі ауылым, яшасын ауымын елар, яным сүйін қанғылы. Аперім, аперім, машаллах, бек ару. Әлбетте, міне көрініп тұрыс, сіздің балаларыңыздың көзлеріндегі жылтынларды.
сот уган тилге ымтылышлыклар да. Неге десек, үйдө мына Элнара айткандай ата-аналар каршекселер калган затты балалар баарында күндөлүктө сиз билдирексиз аларга. Машалла беги коңкулук өтөс. Мына энди Самия кызыбыз тыңласа экен. Сен кайда ятып айтарың бизге бүгүн? Кар, кархалар, канатым ёхалар, яман сюда балык бар, яхасында ёлкы бар, окымды ёлкысы, бякай байды ёлкысы, бякай сани бирды, бір асаттай бирды, ойха кархашак дыды, кызы его барды, кызы берме, кызын алып каштыды. Машалла, машалла. Ашы, мене сезледі, балылар ата-анасыман, айейлерімен, атайларыман, халқымыздың бұрынғы терен бай фольклорында негізденіп өссі, сол заманда о баладан икон пайда болады халқына. Енді сізден сұрама сүйет ағаным сол. Мене сіз айтып оздыңыз, көп спорт амаламаларын түрлі затларды озғарамыз деп. Мене онан да басқа біз білеміз, сізді Тепреш байрамы кенге айылған қанғыл ауылында. Мене соңына қында айтсаңыз екен, әр елді да озғарылам, со байрамы ақында незат білесті, балылар незат біледі, қайтып қатнасадыларды онда. Ел сайын Тепрешті озғарамыз. Балыларман ел сайын шығамыз. Олар біледілер, что Тепрештен қади байрамы кен. Аталары, аналары да памат етеді, күтірі керекті. Бізді де емірткады олар бояп. Бояп, нетіп, аз, су, не, конфетлер, қолашылар алып, қырға шығадылар олар. Ару күн болса, қырға шығамыз. Күн онды ару болмаса, уже бауымыздың территориясында емірткады тұғартамыз. Оны тұғыртпа керек қырдына қазбайтса. Оны білмейінім, мен қанғылы яулына барғанда білгемен. Атак бізбетте оны да йоғы еді. Сонымен емірткады бойып, қырдан түсірілер. Айтарлар олар, неден пасқадан алдың, ноғайлар емірткі бойып, оны тұғыртып, оны нетіп, емірткі қабығын таптап, сөйтіп нетпей керейін. Ноғайлардың жолы ашылсын, ноғайлар не осынлар деп, сөйтіп етпей керейін. Сөйтіп айтарлар. Сөйтіп бізде озғарымыз со байрамды, Тепреш байрамын. Ашы, дұрыс айтасыз, Фатима, мен біліп, мында Қобан ноғайында, Ноғай районында со Тепреш байрамды бірде етке йоқлар ноғайлар. Мен де... Мен қаныңғыда бір неше ел артта болған заманда командировкада құлық бойынша көрдім, онда балаларды иініп, мынан майлы төбе деп бар, сізде бір амгер асып төбе. Со майлы төбеден боялған емірткаларды тығыртып, балалар иіліп, ашып, нетіп, бірару концерт болғаны. Аперім, Машалабек икон өктемдікті тудырады, со халқымыздың бұрынғы әдетлерін сізге анландырып баратаныңызға икон разылық білдіремен. Енді болса, сыйлы телекарайушыларымен сізді шақырама қарамағы, Сауле ауылының күнделік яшауында болатан түрлі байрамлардан қысқа үзіктілерді. Аперім, айтпаға сөзіміз көп, Аллаға шүкір. Машалла, бек икон қуанышлы байрамлар етесіз. Халқымыздың әдетлерін таныту бойынша. Не десе біз ноғайлар бұрынғы халық, сөйткен заманда Бетөнді, Минераловод районында, Қанғыл ауылы, Сыңар бір ноғай ауылы. Сөйткен заманда енді айтсаңыз екен. Міне кадрлығы яғынан Элнара, сізді балалар бауында қайдайды әлілер? Қайтып шешесі сұрауларды? Неше тәрбиелаушы барды сізде? Шеретте балалар бар ма әлді балалар бауына барақ болып? Бізім бауда еті тәрбие ұшылы. Воспитатель Нагайская языка құрып біреу бізді, Фатима Абдуловна.
Занятиялар ек кайтам ямада болады. Биз мурмузда 86 бала бар. 3 куп болады. Ар бир купту 20дан артык бала. Ну, кайсы купту кайгадыр экен билини. И воспитателлерimiz бир группада Шеркеш, бир группада Ногай, бир группада Дагестанка. Сүйтүп мине хотя бы ар бир группада да Ногай болса, балалар воспитатель тербиялышы да Ногайша сөйлөсө, балалар да бирок сөйлөйт. Үйдө да сөйлөмөй, абайлар да сөйлөмөйт, атайлар да сөйлөмөйт. Өзүм солардын бирси, балаларым келип сөйлөп басталсалар, орусча өзүмдө кетем мен орусча. Сүйтүп балалар мутадылар тилдерин. Акыртын сүйтүп кулук этерлер ар бирине деди. Үйкөн байрамлар болады. Мине я ана садикте кулук эт, ана бауда кулук эткен заманда Нефтекумский районга барды, өзүмүз бардык Карамага. Жетекчим мен эки тербиялышы болуп, онда үч күн туруп кайтып Ногайша байрамлар эттен, эл эттен көтөр карап келдик. Өзүмүз деди күн байрам эттик, аларды чакырып, нетип Яхья Кудайбердиев келди бизге. Сүйтүп о да ярлап нетип балалар мен балалар да ятлаулар айтып, ярлар нетип сүйтүп байрамлар узгарылды. Көп байрамлар болады. Мине 6-тан апрелде этик буламыз үйкөн сабантой. Ну, шакырамыз сизди де конакка келирсиз. Думаю, сүйтүп узгаряк боламыз сабантойду. Алла мұратыңызды толы етсін. Балаларымыз уже ерларды үйренген Ногайша да, онда Ногайша ерлар да бар, орысша, ну, Ногайлардың ақынан көтере. Аңламлы. Енді міне сіздің тағы да бір сұрама сүйетанам. Міне сіз туған тілдің байлығын таныту мұратта, міне Маметеке журналында құлана боларсыз, белгі балалар бауында. Журнал қайдай орында тұтады сіздің жүрегіңізді, балалар бауында? Бірінші орында Маметеке. Сау болыңыз, сол журналды шығаратаныңызға. Ондан көп ятлаулар, ойынлар, тақпақлар, ертегілер балалармен бірге оқып, үйреніп, сөйтіп, дәрістеріміз сөйтіп озады бізім. Бек разымыз Нади журнал шығатанына. Сау болыңыз. Мен де қоспа сүйетаным, сол айтқан сіздің разылық сөзіңізге алал сөздің көплігі жоқ дейді. Мен икон разылық білдіремін. Міне сіздің ауылдан қайратлы елдастарым бар. Менің Мустафаев Рашид, Кадракаев Мустафа. Міне сол жастар, сау болсыңдар. Мен тілекпен тіл соғып нетсем, міне Сәуле балалар бауына жаздырасыз ба журнал деп нетсем, болғаны да бір балалар бауы. Олар бір де сөзімді ерге түсірмей, етеділер, сау болсыңдар сол жастар. Сізге де икон разылық білдіремін, балалармен сосындай мәнелі құлықты батыратаныңызға. Енді тағы да бір сұрама сүйетаным, міне Қанғыл ауылында біз біліп Ноғай тілі оқылмайды. Тек балалар бауында Ноғай тілін үйретуме кәрдейсіз сіз. Міне сол сұрауға ауылшылар қайда елде қарайдыларды? Болмайтанына, Ноғай тілі дәрістер болмайтанына. А көп адам ұнамайдылар. Үйретпегі білмегендер ұнамайдылар. Неден керек то бізге дейділер. Оқайтып керекпейді. Ноғай тіліңді әрбір адам, Ноғай адам білмей керек өзінің тілін. Туған тілі. Мен сөйтіп ойланама білмеймін. Басқалар қайтып ойланатанын, мен сөйтіп ойланама. Бек үшін айтасыз, дұрыс айтасыз. Елінара, енді сізден сұрама сүйетаным. Сіз міне қайсы жылдарда құлғыт бастадыңыз осы балалар бауында? Емге ашауда сайлаған кесіпіңізге разысыз ба? Сайлаған құлымға бек разымын. Мені Файнанварына өзі әкелген. Менде педагогический высшее образование болған, но балаларымын үйде отыратаным, өз балаларымын. Ендігі балалар школға кеткеннен соң өзімге занятие ізленді, Файнанварына мені алып мына келді. Бек разымын қалғаныма, балаларды біз бек сүйіміз, балалар да бізге бек ару қарайдылар. Тебеушіл болып құлғыт, балаларды сүймей құлғыты болмақ. Енді айтсаңыз екен, сіз өзіңіз неше баладың анасы боласыз да? Менде өзімде екі еркек бала. Екеуі де выпускник в этом году. Біреу 11-ші класта, біреу 9-ші класта, біреу 9-ші, 11-ші класларда. Міне айтсаңыз екен, адам яшауда жетімсіз болар үшін, нәсіпті болар үшін ізат етпе керек. Мен екі қыздың анасымын. Екі қызымда күйеуі барғандар уже екеуі де неяқта, өзім мейірімге тартқан қызларым. Ну, олар сөйле өрен қойды екеуі де.
Şür balları var, Allah'ın bergenine şükür. Sonda şkolga baradılar, mektepke. Sonda okuydular. Yartısı bauda, yartısı nede mektepte. Sütüp duramız mene. Amine, yaşavda siz etken saylağınızga, baktığınızga razısı ba? Bek razımın baktımga da, yaşavımga da, kız ballarımga da nege de razımın Allah'ın bergenine şükür. Сүйті бақыртын міне тұрамын кәңгілі ауылында. Сау болыңыз. Мен сізге икон разылық білдіреме. Бүгін алыс елді юғы етіп бізім телестудияға келіп, сөз сөйтіп балалар бауы ақында, күнделік әрекетіңіз ақында, бізге бірару толысынша мәнері етіп хабарлағыңызға. Мен сізге алдыда тек юғары етімізлерден қуанышларды юраймын. Сау болыңыз. Бек разымыз бізде. Сау болыңыз шақырғаныңызға да. Бізбен беседі неткеніңізге де сау болыңыз көтерез атқа. Сау болыңыз. Амен болса сыйлы телеқараушылар, тағы да бір кере сіздің есіңізге салып озайын. Бұғымыз біздің студияда қонақты Ставрополь крайының Минералвод районында орналасқан бұрынғы ноғай ұртларының бірісі Қанғыл ауылынан Сәуле балалар бауының тәрбиелаушылары Фатима Темешева, Эльнара Махмутова, Амир Бакаев, Эмсамия Ибрагимова болдылар. Мен сізбен бүгін тағы да бір ема амандасамын. Яхшылық пен қалыңыз.